Баршаларыңызға сәлем, достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз елордамыз Нұрсұлтан қаласында орналасқан еліміздің, республикамыздың өзгеше, ерекше, бірегей және өте әсем театрларының бірі Астана балет театрына келіп тұрмыз. Келген себебіміз бүгін бұл жерде арнайы экскурсия ұйымдастырылады. 2012 жылы өз есігін ашқан бұл театр қала көрерменіне, қала жұртшылығына және де елордамыз Нұрсұлтан қаласына келіп тұратын қала қонақтарының сүйіспеншілігіне бөленген театр. Әрдайым бұл театрдың әр спектаклі үлкен аншлагпен өтеді. Сол себепті бүгінгі экскурсияға да мысалға билет тапшы. Осындай тамаша театрды көру мүмкіндігін сіздерге ұсынып отырғаныма өте қуаныштымын. Өйткені біз бүгін тек қана театрдың өзін ғана емес, сонымен бірге мысалға көрермен көзінен тыс қалатын театрдағы дайындық кезеңін, одан кейін жаңағы сахнаның сыртындағы көріністерді де көре аламыз. Сонымен менімен бірге болыңыздар, Астана балет театрына қош келдіңіздер. Ал құрметті оқушылар, сіздер білесіздер ме, театрда не жасауға болады және не жасауға болмайтынын білесіздер ме? Дұрыс, шулауға болмайды. Қарап отырсыздар, бұл жерде де ресейлік танымал суретшінің Алексей Кривченко өнер туындысын тамашалай аласыздар. Осы екінші қабаттағы фойедегі орналасқан мониторлар арқылы бірінші актыны көре аласыздар. Содан кейін антракт уақытында билет бойынша жазылған өз орындарыңызға отыра аласыздар. Бұл да ереже ғасырлар бойы сақталып келе жатыр. Сіздер билет алып қойған жағдайда сол ережелермен тікелей танысасыз деген ойдамыз. Ары қарай біздің театрымыздың жүрегі көрермен залына кірейік. Сіздер ма, қош келдіңіздер. Сіздерді Астана балет театрының экскурсиясына келгендеріңізге өте қуаныштымыз. Алдарыңызда бұл көрермен залы, Астана балетінің көрермен залы. Көрермен залы 783 адамға арналған. Партердің бірінші, екінші қатарына қарай жайғасып отыруларыңызды сұраймын. Біздің сахнамыздың алты жағы түсіп, арты жағы көрсетеді, арты жағы түсіп, алты жағы көрсетеді. Мұндай мүмкіндіктері бар. Және де алты жағында авансцена деп аталады. Авансцена астында оркестр яғни бар. Италиялық мәдениет сарайында той тұрған билегеннің алтыншы елі. Бұл қазір заманауи өсуіміздің біздің балетке балет өнеріне тағы осысын үлесі қосқан үлесі өте зор. Өзінің тәжірибесіне бөлісе кісі болған. Жаңада қазір жаңа сізлерге өзін тұр. Қазақ кісі халық әртісі педагог балетмейстер репетитор. Шақырылған арнайы балетмейстер қойған спектакль. Өте әдемі балеттердің бірі. Заманауи тұрғыда құрылған. Келесі балет бұл
Бұл тала, атты. Амулар, асем қоңыр. Занавес, шымылдықты көтереміз, түсіреміз, жарықты өшіреміз, немесе жағамыз деген бұйрықтардың барлығын осы жерден беріліп отырады. Қараңыздар, шыншы, мыстан кемпір, немесе ханның бейнесі бар, иә, соларды жас әртістер орындайды, ал олардың образдарын тікелей аудару үшін бізге осы гримерлар көп өнерін, көп деңгейді қосқан сіңірледі. Бет әрлеу бөлмесіндеміз. Осы жерде балет әртістері сахнаға шығуға дайындалады. Бізде дайынбыз. Қонақтар, құрметті оқушылар, барлығымыз жиналатын болсақ, онда біз қазір осы театрымыз екінші қабатында орналасқан костюм залдарына өтетін боламыз. Бұл костюмерный цех деп аталады орысшасы. Осы біздің әртістерге арнайы түрде біздің театрда костюмдерін дайындап, әр образдарына бірнеше спектакль болса, бірнеше костюмдерін дайындап қояды. Қазір біз оларды тамашалап өтеміз. Әдейін жеңілдетіп жасайды, яғни әртістер билегенде оларға жеңіл болсын деп. Нарада тағда бас киімдер және костюмдер басталады. Келіңіздер.